айналамызда кімнің аяқ киімі телевизордан көрсетуге ұялмайтындай сол біреудікі айтыр ол бәтін кесімде басына қағаз тығып қоясың сол киіп шықтық ол кісі кішкене тұтығып сөйлейтін сен сендер сендер мені неғып жүрсіңдер деп ана соны салатынбыз мына біздің мейірбек кейінгі кезде қарап жүрмін мейірбек өте терең өте өте дана сөйлеп жүр айтақ енді мұрын тұмау ғой кете қайнағы тұмау гальмарит сен жүрсін ағай семейде екі ақын болса біреуі осы болатын мыналарың қатыспаса да осы қатысады деді ертең армысыздар ағайын эфирде айтыстың өткен қызықтарын елдің есіне салатын кімнің есінде хабары бүгін бізде қонақта атақты Ринат Зайытов қош келдіңіз қош көрдік қалайсыңдар жақсы өзіңіз жұмыс жасаған ел арна иә кезінде талай айтысыңызды да берді тікелей сіздің осы жекпе жек айтыста елге танылуыңызға хабар мен ел арнаның эфирлері еді сол кездер сол дәуірді бір еске түсірейік әрине түсірейік ол бір менің өмірімдегі ең бір қайталанбас ең тәтті ең сәтті есте қалатын кезең ғой саяси сұрақтардан шаршаған шығарсыз өзіңіз де қазір сахнадағы бала Ринатқа назар салып сол күндерді бір еске алайықшы ең алғашқы үлкен айтысқа қадам басқан сәтіңіз қазымен шығайын деп тұрған жігіт осы түнге дейін тізімде жоқ болатын кеше кеш жақын осы жерде ақындарды көрдік қайсысы қандай екен деп жұлқынып мен де шығайыншы деп бір бала шықты сол көңілімізге жылы ұшырады соны шығарып тұрмыз Ринат Зайытов деген жас жігіт ал енді ақындар сәт сапар ау аруақты айбын асқан алашымнан ақылды азаматтар жаратылған ақтулы абылайлар даратылған бұқар жырау байламды бағыт беріп бірлігімен қазақтың бағы ашылған төле би әйтеке мен қазыбектер ой түйінін қопарған нағасылдан қабанбай бөгенбай мен наурызбайлар қазақты алып шыққан қара қылдан кірме сол кездегі ұйқастар сондай болған көп тістеспейді мұхаммеджандар ғана тістестіреді алшынбай мен құнанбайлар ақсұңқарын аспанда аласұрған ұлы абай мұхтар менен шәкәрімдей семейдің даласында дана туған бас иіп бақ тіледім баранаға ардақты асылдарды ана туған еу қырандай қар боратсам қанатымнан балаңен бағыт алған барасылдан айызын ағайынның қандырайын тұлпар тұяқ бүтін тұлпардай таң асырған ой өткір ордалы елім аманбысың терең тамыр түркілерден жаратылған ай келеді мен де сырды айта бергім әйтеуір бір ұл едім байта келдім он жыл бұрын төкен ағам туған еді жазбақын деп қайтып келген қыздардай қайта келдім айтысы деп содан соң жан сырымды айта келдім ай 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 ауыл абайға сыйынсам ұлы абайға сыйынсам әруағы қолдайды қателесе сөзінен ешбір ақын оңбайды қайтып келген қызбын деп айттың болып отыр сол қайғы қайтып келген қыздардың қайырлысы болмайды ай бұл ұмытылмайтын уақыт кезең қаңтар айы болатын 2001 жыл бізде ол кезде наргескен деген ақындар мектебі бар мен бірақ ол кезде музыкалық колледжде оқимын мұқан төлебаев атындағы енді міне осы көктемде оқуды бітіремін сосын айтысты қолға аламын деп жүрген кезім сосын жаңағы ақындар мектебінде семейде екі ақындар екі түрлі мектеп болды да жаңағы біреуі орталық қалалық мәдениет сарайында дайындалады бір топ ақындар енді ақындар көп қой
Біразымыз жастарымыз көбіне Шәкәрім университетіндегі Наргескен ақындар мектебінде дайындаламыз. Марқұм Сиязбек бар, Сүлеймен. Біраз ақындар сонда. 2001 жылы Семейде айтыс біраз жыл болмады. Біздің мақтанатынымыз Айнұр Тұрсынбаева мен Құралай Әлкенбаева ғана болатын. Одан кейін республикалық айтыста бұрын дода көріп қойған Қайрат Сауырбаев ағамыз бен Рүстем әкесі Қайыртай ағамыз ғана болатын. Содан Жүрсін Ерман келді дегенде әлі есімде Аяз мына домбыра қателеспесем. Екі домбыра болатын Сияз марқұмменде, соның біреуі мынау ұстазымменде. Сонда мына домбыраның футляры да жоқ, 40 градус Аязда. Пакетке салып, курткың ішіне салып, өзіп, сәл өзіме үлкен курткым болатын. Сонымен, не де болса көрейік дедік, барайық деп Жүрсін Ерман, түрін көрейген, танысайықшы деп. Сон бардым, барсам Абай театрында жаңағы, енді әргім жаңағы өзінің танысы бар, мәдениет саласын істейтіндер бәрі, бір 9 ба, 10 ба ақын алып келген ғой, біздің Семейдің атынан қатысады деп. Сон Жүрсін аға бейіп-бейіп қаратты, е, мынаның бәрін қайтып қатыстырамын, мен іріктеймін деді. Сон енді менің танитыным Серікзат Дүйсенғазин, сөзді Серікзат пен Серік Қалиевтермен барып амандастым. Ұстазым марқұм айтты, барып айтсайшы Жүрсін аға, ақыр бәрін іріктеп жатыр ғой, сен де көре сөзін, ақыр бәрін көріп жатыр ғой деп. Сон бардым да, аға дедім, мен де қатыстырыңшы дедім, көрінші ақыр іріктеп жүрсін, өйгетші сен кімсің деді. Мен осылай-осылай, мен мыналар просто қатыстырмайды дедім де, енді ол кезде жаңағы ана кім әкімшілікте жақын, енді негізгі үлкен ортаға сондай адамдар барады ғой. Солармен таныстығы бар. Мен ол кезде баламын 17-те. Сонын ал жарайды көрейік деді. Бірінші Серікзат ағамен біраз қағысып көрдік те. Сосын Карим апаймен ба, бір қателеспесем сондай бір қағысу болды. Сон Жүрсін аға айтты, Семейде екі ақын болса біреуі осы болатын. Мыналарың қатыспаса да осы қатысады деді ертең. Анау деген енді білмеймін, менің өмірімде ең бір бақытты кезең болды да. Соншама дайындалған, бір осыны істеп көрсем екен деген кезең. Сол кезде барып түсінікті, менде не киім жоқ екен, сахнаға немен шығамын түсініксіз. Жүрсін ағаның әлімге айтатын сол, аяғыңа дұрыс, мынандай аяқ киім бар аяғымда деп. Оның өзі жаңағында біздің айналамызда кімнің аяқ киімі телевизордан көрсетуге ұялмайтындай. Сол біреудікі айтыр ол бәтіңке есімде, басына қағаз тығып қоясың, сол киіп шықтық. Мына киім қалалық мәдениет сарайының киімі, ана ішіндегі қызылы. Сыртындағысы жаңағы осылай шығып бара жатқан кезде, е мына ең болмаса шапан жапсаңдаршы иығына деді де, сол кезде адай азаматып қойдым, қателеспесем. Алғызды театрдың костюмерінен, анау іші қалалық мәдениет сарайының киімі, сыртындағы шапан Абай театрынікі, қолымдағы домбыра марқұм ұстазымдікі, әлі курстастарым біреуінікі ма. Өлең өзіңіздікі ғой. Өлеңде жартысы енді ақындар мектебі ғой, енді бір күн қалғанда шығып, ойбай сен дайындал дайындал деп біраз енді ақыл қосып жазып бергендер де болды, бірақ қайда ана жерге шыққанда адам қобалжиды да, оның бәрі жайына қалды. Бірақ кейінгі айтыстарда керек асты ғой енді. Шалқарбай Ізбасаров аяқтағы тубліде папымдікі деген бір сөз хит болды ғой. Иә, кезінде. Сіз бастаған екенсіз ғой айтыс. Жоқ, маған дейін де болған шығар. Мен тіпті өткен жолда бір студенттер айтысында бір ақын баланы көрдім Абай университетінде. Сол кезде өзім бала кезім есіме түсті де, ана бала кәдімгідей көрініп тұр, туфли мынандай бір размер ма, екі размер ма, үлкен өзіне. Бірақ сонымен шығып айтысып тұрды, бала кезім есіме түсті. Ол ініміз осы хабарды көргеннен кейін хабарласады. Хабарласын, арнайы. Міне осылай айтысқа үлкен сахнаға қадам басқан екенсіз. Бір жылдан кейін Ринат Зайтов Тұрсынғазы Рахимовке, одан кейін бүкіл ақындарға пародия жасап елді тәнті етті. Иә, ол енді музыкалық колледжде жүрген кездегі алған тәжірибем ғой. Сол кездегі Ринаттың өнеріне бір көз жүгіртейік. Жүгіртейік енді. Сол айтысқа демеуші болып жүргендердің азаматтары өз орталарыңыздан шыққан Нұртай Сабильянов деген ұл бар ма? Осында Нұртай отыру керек. Қайда Нұртай? Тұрып қойшы орнынан бір. Осында отыр. Рахмет алланың осындай ақындардың демеушілігін, ақындарға демеушілік көрсетіп жүрген Нұртай ешқашан жаман болмас деп ойлаймын. Енді айтысымызды бастамас бұрын жаңағы екі жыл ақын дайындалып болмас бұрын мен сахнаға өздеріңіздің ұлдарыңыз Тұрсынғазы Рахим шақырып қойсам, туған жеріне тағы бір тағзым етіп қойса, Тұрсынғазы Рахим сахнада. Толқын менен көңілді жадыратып сағынбас боп не шарғау. Ән жұмар жан секілді-ай, ал көрінген көркіңді-ау. Гүлім айсып гүл жайды, бір көрінсең еркем-ау. Қуат берген дәміңмен тұзың маған қайым
Bozulmağından aynaldım, bozulmağan gülün süyüm şalgın ey. Bürün süyüm, ünün süyüm mazan ey. Рахмет. Қоз көрпеш. Баян сұлудың айтысы ғой. Ол кезде мен уже Астанадамын, Евразия университетіндемін ғой. Тұрсынғазы ағамыз ренжіген жоқ па? Жоқ, керісінше мен енді колледжде оқып жүрген кезден салам ғой пародия. Мектепте де салатын былай мұғалімдерге анау. Сол колледжде оқып жүрген кезінде салып жүргенде біздің өз мұғалімдеріміз директордан бастап бәріне пародия салатын. Біз сол кезде мен сүйікті пародия салатын адамдарым қазір көбі бақилық болып кетті. Біздің Сағынай ағамыз болатын, вокалдан сабақ берген театрда. Сосын Сейітқазин Оразғали деген ағамыз болатын. Колледждің завучы, бізбен тығыз қарым қатынаста болған ең, ол кісіні жақсы көреміз де. Ол кісі кішкене тұтығып сөйлейтін, сендер балалар, сендер мені, соны салатынбыз. Сосын өзіміздің марқұм болып кетті, Ақжолтай деген апайымыз болды. Сабақ беретін Әбілқасым Жаңбырбаев деген қазақ эстерінің халық әртісі, Ленинді ойнаған тұңғыш қазақтардың біреуі. Сол Әбілқасым Жаңбырбаевқа бір пародия салған өзінің кешінде. Сол кезде көріп, сонан өзім жақсы көретін адамдарды да пародия жасағанды. Айтыскер ақындар тіпті жақсы ғой, пародия салғанға оңай ғой олар. Келесі тамашалайтын ақындарыңыз осы айтыста 15-інде болса, соның осы 8 мыңнан ақын Айнұр Тұрсынбаева қыздарыңыз, Айнұрмен айтысатын Жетісудың жүрегі бақсы Айтақын Бұлғақ. Бұл Айтақын ағам бір сырын айтайын, мен бұл кісінің әніне қызып мақамын үйренбекші болып телевизордан ары қарайым бері қарайым, сөйтсем ол кісі домбыраның астыңғы жағын шерткенде өтірік шертеді. Ай бісмилла сөз басы, бісмилла сөз басы, Алладан медет сұрайын. Аруақтанып сөйлесем, жебейді көктен құдайым, оңымнан туып күнайым. Армысың, Айнұр, армысың, айтыстың келтір кірайын. Былқылдатып беліңді мойыныңнан бұрайын. Көнбей қойсаң егерде, көнбей қойсаң егерде, тас төбеңнен ұрайын. Сөзді бастадым, пір тұтып ұлы тіресін, ақ суаттың қыз едім, армысың менің шығысым. Тудырған осы Айнұрды ұлылардың бірісін. Баққа айқын естілген көктүріктің үнісі. Сіздерге қарап талмайды жаутаңдап менің жанарым. Алқалы топты көгенде шалқыты бәңге саламын. Мақтасам үлкен кішіні, ақ батасын аламын. Мәшіне берсе қаяуыл, балазы бола қаламын. Мұнардан кейін сөйлеу ұғымсыздық болды. Рахмет бәрі. Сіз ерекше дамытқансыз, бір жағы тек оның айтқан шумағы емес, соның стилімен дамытып. Иә, стилімен енді. Сол үшін халыққа өтімді. Пародия деген сол ғой, әсірелеу, кішкене әсірелеуді. Жүрсін ағамыздың дауысын салатын бездіңіз? Иә, салатын кезінде. Бірақ қатты айнытпай салатын осы Олжас негізінде. Қанша уақыт бір дайындалған дүние осы, бүкіл ақындарды сіңіріп? Жоқ. Бұл жас кез, бұл отырған отырыстарда бүйтіп салына береді, салына береді, сонымен ұшталына береді, ақырын-ақырын келеді өзі бір. Көрген. Сахнаға шығатын уақытына келеді. Мысалы мен осы кезде 2002 жылы әйел кезде мына пародияны салған кезде Бауыржан Халиолланы сол кезде дайындап сырттай қарап зерттеп жүрдім.
Тағы да біраз ақындар сол кезде қарап жүрдім. Бөрібай Оразымбетті енді тани бастағаннан кішкене қызық болатын. Қазір енді қалды ғой, біраз жыл өтті. Бірақ кейде іштей өзім бір адамды көремін де, соны іштей салам. Но істей де деп өзім күліп алам болды. Эксклюзив болсын. Эксклюзив. Бүгін бір сол кезде еске алып Ренат Зайтов. Мен сол кездегі ең пародия салды. Сәтті пародиям ол Мұрзатай Жолдасбекке болатын. Жалпы орталарда, отырыстарда көбіне сон Жүрсін ағалар бар, сон Мұрзатай ағаны салшы дейтін. Мұрзатай аға деген өте андай маса үстіне қонып шағып жатса, тыныш отырыңдар шағып алсын дейтіндей сондай дипломатиялық адам ғой, сон дипломат қой, сондай өзі керемет. Осы Жүрсінге айтып едім, мен келмей ақ қояйыншы деп. Өткен осы ағайын табасынан қорқамын мен. Қоймады. Қоймады. Ал енді ағайындар, менің деген жаным бар ғой. Сосын мен бұрында айтқам, әділ қазылар алқасы деген сөзді қою керек. Қазылар алқасы деу керек. Сон ана айтыста бірдеңеде қортын шығаратын кезде қайғылы жаңалықтың өзін асықпай бастайды ғой. Қайғылы жаңалық деген жаман жаңалық емес, бір ақын ұтылады ғой. Сол үшін қайғылы жаңалық қой. Сол бірінші соны мақтайды. Мына біздің Мейірбек кеңгезде қарап жүрмін. Мейірбек өте терең, өте өте дана сөйлеп жүр. Мейірбек, айналайын, маңдайың жарқырай берсін. Осындай ақыны бар біз бақыттымыз, ел бақытты. Енді Аманжолдың жөні бөлек қой енді. Мейірбек әл келесіде алады, талай жерде шабады. Жүрсін ағаны енді біз өзі жақсы көргеннен кейін, көп еркелегеннен кейін бәріміз салатынбыз ғой негізінде. Жүрсін аға өте оңай салуға. Мысалы айтақынды көп өмірде домбыра бар. Өмірде жоқ, домбыра мен қазір ескі болып кетеді, жаңаларын ұстағам жоқ та. Айтақынды мысалы өмірде айтақын ағамызды көп ешкім білмейді. Өмірде ол кісі өте күйгелек. Жандырбек айтысып отырған кезде қатты ашуланады ғой. Сол бірде бір айтыстың алдында Жандырбек мұрны бітеліп қапты да, айтақын ағам бәрі Жандырбекке ұрысып жүр. Мына сен тағы өзіңе қарамайсың, сен тағы да ауырып мына немене болдың, ал ертең айтса ауылға келгенде позор болдың ғой деп ұрысып отыр. Айтақ енді мұрын тұмау ғой, кетенше қайдағы тұмау, гармарит. Сондай адамның өмірдегі қырлары болады да. Қуаныш ағамыздың да өзі бір театр ғой, өзі жүрген сахнаға шыққан шығысынан бастап жаным жаным деп бастап ол өзі бір болмысында бөлек адам. Барлығы сондай ерекше адам болғаннан кейін пародия салуға жеңілдеу де. Ешкімге қызық емес адам ғана пародияға ілінбейді. Ешқандай ерекшелігі жоқ. Мырзатай Жолдасбековті тілге тиек еттіңіз жаңа. Сол кісінің қамқорлығын көп көрдіңіз кезінде. Бір жыл осы Астанада сол кісінің шақыруымен оқыдым. Сол кезде Серікзат Есенғазымен бір бөлмеде тұрдыңыз жатақханада. Сол кезде қызықтарды айтып беріңізші. Ой, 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 ол кезде қызық көп болды. Ол жаңағы мына Жұмабаев көшесіндегі студенттер үйі деген енді алғашқы сол заманның 2001-2002 жылдары ең озық жатақханасы салынған. Кейін біз тұрдық, ол кезде 5-6 студенттен. Ол кезде сәл тозық бола бастаған кез. Біз озық кезінде тұрып алғанбыз. Сол екі адамнан тұрады бір бөлмеде, 8-ші, 9-ші қабат, 7-ші қабатта да 7-8-де мұғалімдер тұрады. Көбіне өнерпаздар көп болды ол кезде, Мырзатай аға жақсы жинады ол кезде. Айгүл Елшібаева, Медет пен Клара, өте көп болды өнерпаздар ол кезде. Солардың Бақыт ағалар, Елікбай Исаев, солар 7-8 қабатта тұрады да, біз Серікзат екеміз 6 қабатта, студенттердің блогын, менен студентпін ғой, 6 қабатта тұрамыз, бірінші кірген беттегі есік бізден басталады. Оны секенгенде мұғалім ортасы бөлек, тойға кетіп қалады. Ән жерде күнде мен ғой бастық, ән жерде этажда балалармен бірігіп аламыз, күнде бешір, күнде қызық, күнде думан. Соң енді ана ішінде коменданттары бәрі ренжіді біраз бізге. Түнде ұйықтамаймыз, мысалы музыка қосамыз, ән айтамыз. Сендер шығасыңдар, шығасыңдар дейді. Қайдан бүкіл бәлені мен мойныма ала беремін, мен істедім, мен істедім. Мен шығара алмайды, Мырзатай аға шығартпайды. Мәз еркесің ән жерде. Содан мен шығып кеткеннен кейін әже, мен қасында жүрген балалар бар ғой, соларды үш күн жүре тұрайықшы апай дегенде қарамастан қоя берді ғой бәрін, айналайын қайтыңдар. Сол бір жылдың ішінде мен осы аға буын, ол кезде айтыстың бір ортасы шоғырланды мұнда, Аманжол Әлтаев, Дәулеткерей Кабулы, Серікзат Дүйсенғазин, Айбек
Қалип, Балғынбек Имашев, Жібек Болтанова, жазба ақындар болды, қаншама мысалы үлкен орта болды және ол ортаны дамытқан ұстаздар болды. Рымғали Нұрғалиев марқұм, Ақселе Өсейдінбек ағаларымыз марқұмдар. Сол ортаға түскенім менің айтыстағы өсуіме күрт әсер етті. Сондықтан мен бұны бір жағы өте бір жылы сағынышпен еске аламын, екінші үлкен бір алғыспен еске аламын менің өмірімде осы бір жылдың болғанына. Жаңа шыққан Ринатпен арасы... Арасы ермен көкте. 2003 жылы мен қайтадан Семейге барып, сол жақтан енді ақындар мектебінде орнығып, Катонқарағайға жаңа бірінші бас жүлдемді алатын кезде, Орылхан Бөкейдің айтысына барған кезде, көп адамдар айтты, сен айтысың мүлдем өзгеріпті де. Әзімбек Жанқұлиевпен айтысыңыз бар. Көп дүниені сол кезде айтып кеткен сияқты. Ақынның басынан кешетін тағдыры дейік, сахнада орын алатын жағдайларды, сол дүниені бір тап басып айтып кеткен сияқты марқұм Әзімбек ағамыз. Сол видеоға көрсетейік. Ақынның жатталады тәтті өлеңі, шабытпен өлшенеді угай айбақ беделі қайым. Өкпелеп Ринатыным, өмірдің таусылған ба әттегені, сағанда айтыс сайын бас бәйгені, алайын деп қалатын сәт береді. Жүрейік бақыр демес ақырды ойлап, көрерменнің таусылмасын қашанда мәрт көмегі айын. Мен өмірімдегі бір әттеген айы бар айтыс бұл. Не екен түсіндір өтейін? Енді ол кезде шыны керек мен сахнада Әзімбек Жанқұлиевпен айтысып тұрғанымды, бұл мен үшін ертең өмірімдегі ең үлкен оқиғалардың біреу екен, ертең үлкен осы айтыстың арқасында мен тарихта қалуыма мүмкіндік туып тұрғанын мен сезінген жоқпын ол кезде осы айтыста. Менің бойымда бір жастық жалын болды және бұл Жүрсін Ерманның алдын ала жасалған тізіміне кіріп барған айтыстарының алғашқыларының біреуі, алғашқысы да ойдым. Соған барып, жаңа ішімде эйфория, жаңа өзіңді өзің дәлелдегім келеді, көрсеткім келеді, бәрін жеңгім келеді. Сол тұста маған Әзімбек ағам жарықтық жатқан жер жайлы болғыр, өміріме сабақ беретін сөздер айтып отырғанын, өзінің көңіліндегі назын айтып отырғанын, өзі басқан оттан мен сақтандырып тұрғанын мен түсінген жоқпын. Мен тек оны айтыстағы сөзі деп қана түсіндім де. Бұл сөзді мен жеңу үшін айтып отыр деп қана қабылдап отырдым мен. Содан кейін соған қарсы ойлар айту керек болды, уәжуі айту керек болды. Мен соны мен меймайланып отырдым. Ай, бүгінгі бұл жиынды құт қылыпсыз. Екеуміз осы араға жұп шығыппыз. Әзімбектей армысыз, арындағам танытарсыз, айтыстан мықтылықсыз. Келес ап Алматыны шулатыпсыз, бұл жайды мен айтайын түк күдіксіз. Ораз бен айтысқыңыз келетінін Түркістан газетіне оқтырыпсыз. Неге екенін білмеймін, тек басында айтыспаймын деп менімен тек тұрыпсыз. Қидетсе газеттерге мұң шағатын, әкімдердің ауруын жоқтырыпсыз ай. Кейіннен бір 4-5 жыл өткеннен кейін бұл айтысты көргенде, мүлдем басқаша қабылдадым. Сонда өзіме өзім кішкен күлдіме, балалығын қой әттең, итпейтін едің егер қазіргіндей жағдай болатын болса деп. Сол бір әттеген әй бар айтыс, бірақ өте өзімді бақытты адам сезінем өмірімде. Осындай Әзімбек Жанқұлиев сияқты айтыстың біздің күнгі аман жетуіне себепкер болған тірі тарихтармен сахнада бірге отырып үзеңгі қағысқаным Абаш Кәкеновпен, Серікхан Жақияновпен марқұм, көп үлкен ақындармен қуаныштымын, өте бақытты сезінем өзімді бір сахнада болғаныма. Серік Құсанбаевтармен шығыста үлкен мектеп қалыптасты ақындардың. Мырзатай Жолдасбек әңгімеге арқау болды ғой бағанадан. Сол Қызылордаға жалаң төстің айтысына келгенде айтқан сөзі бар еді. Айтыста қазір көкпар секілді деп. Бір жылдары Таразда болды, одан кейін Семейде болды, қазір Қызылордаға келіп жатыр деп. Міне сол Семейдегі болған кездерде дүркіреп бір топ ақындар шықты. Наргескен ақындар мектебінен марқұм Сиязбек Сүлейменов,
сол ұстазыңыздың еңбегі жайында, ұстазыңыздың қамқорлығы жайында естелігіңіз бе? Ол бір күнге сыймайды ғой. Өйткен мен үшін Сиязбек Сүлеймен деген адам ол түбегейлі менің өмірдегі бағытымды, жолымды дұрыс жаққа бұрып, өзгеріп осындай Ринат болуына себепкер болған адам. Біз өмірлік көзімізді сол ақындар мектебінің шәкірттері сол есімге қарыз екенімізді осы күнге дейін түсінеміз, жақсы білеміз. Марқұмның екі ақ бөлмелі үйінде Сара Тоқтамысова, Қарлығаш Әубәкірова, Әсем Жұмағазина, мен, Жанарбек Торайғыров, Қазыбек Байжұманов, Жасұлан Қоңыров бір уақытта жүре береміз. Екі бөлмелі үйде. Ол үйге тамақ қайдан келіп жатыр? Бізді қалай бағып жатыр, ешкімнің шатағы жоқ. Енді бір жағы балалық, бір жағы сондай бейғам, айналамызға жанашитын әлі факторлар ояна қоймағандықтан шығар, жауапсыздығымыздан. Ондай сұрақтар қойған жоқ. Бірақ соның бір шытынағанын білдіртпестен, бізге күні кешке дейін тек қана айтыс көрсетеді, кітап оқытырады, жарыстыра, кешкісін айтыстырады. Сол ақындар мектебінің университетте жабылып қалған кезінде де сол өзі түгелін жетектеп, жеткізіп, шама шарқынша алып келді. Одан кейін де талай ақындар шықты ол ақындар мектебінен. Өте үлкен еңбек етті. Мен қазір бір тілегіміз, бір арманымыз сол Сиязбек Сүлейменов атындағы бір ақындар мектебі ма бірдеңе қалыптастыру. Өйткені ол есім қалу керек ол. Семей айтысының тарихындағы үлкен реформа жасаған адам ол. Жеке өзі өнердегі әкем сияқты болды ғой. Түгел жүріс тұрысында, әрбір қадамында ол үнемі қасында болды. Өзі кейіннен күліп айтатын, тіпті мысалы баласың ғой, енді оқушылар айтысына қатысасың, сол кезде сахнаның сыртында тұрып, ананы жеңесің бе деп түрін көрсе, дақылашы ұлжай, сол кезде сол ақындар келіп жүреді. Не болды деймін, ананы жеңсең сникер салып беремін дейді, тошын алып бересің бе деймін, алып беремін дейді. Содан жанталасып айтысасың, екінші айналымға өттің, енді қарның ашады, ананы жеңесің бе дейді, немен алып бересің дейді, ананы жеңсең хот дог алып беремін дейді, о тіпті күшті, одан сайын жанталасасың. Сонда сөйтіп жетектеп алып, біздің осындай болуымызға алып келген азамат қой Сиязбек Сүлейменов деген. Ертең Ринат Зайтов жайында кино түсірсе, Сиязбек Сүлейменовке үлкен бір акцент берілуі керек секілді. Мен туралы не айтса да оны айналып өту мүмкін емес те. Өйткені мен тікелей айтыспен байланысты ма? Айтыста мені айтыста жасаған адам айтыскер ақын ол жаңағы Сиязбек Сүлейменов. Алғаш танып ақындар мектебіне алып келген Серәлі Мұхаммед Садық деген ағам, ол кісіге Семейде сол жағы міне осы сені осы жігіт тәрбиелейді деп Сиязбек марқұм қолына табыстады. Содан кейін мен айтыстың не екенін таныдым. Оған мен домбыра шерте алмайтын адам едім. Біз көп ақындарды халық телевизордан көріп жатады, бірақ ар жағында қандай ұшан теңіз еңбектің бар екенін мән бермей жатады. Кезінде өзі де айтысқан Сиязбек марқұм, бірақ қанша жастардың жалындап шығуы үшін мүмкін сол кезде құрбандыққа да шалған шығар өзінің карьерасын. Бірден бір, өйткені ол кезде ол 30-ға толмай, енді толған жігіт, сондықтан толық мүмкіндігі болды өзі айтыса беруіне. Бірінші айтатын жастар шығарайық, осылар бір жаңалық пен келсін, Семейдің атын шығару керек үнемі. Сондай ұстанымда жүрді, өзім шығу керек деп ойлаған жоқ. Қинайтынбыз кейде облыстық бірдеңе айтыстырға, өзің шығып айтысташы, өзің шығып айтысташы. Андасында бір терін шығарып қояды, бірақ айтыстан шыққан айтысты. Болмайды, менікі болмайды, сендер дайындау керек деп. Сондай жарықтық ақ көңіл жігіт еді. Өте. Сиязбек ағамыз сияқты қамқорлық жасап жүрген шәкіртіңіз бар ма? Жоқ, ондай барымды жанымды салып дайындап жүрген шәкіртім жоқ. Мен тек Айшолпан Тілеутайды көрдім де сол қызға кішкене бағыт бағдар берейін дедім. Қазір тәуба шүкір өзінің бір жолын тауып өзінше әрекет етіп жүр. Өйткені олардың заманы қазір біз сияқты бір ақын жеңіп дәлелдеудің заманы емес. Қазір тиктоктан өлең шығарсаң өзіңді өзің ақырын ақырын таныта бересің, дәлелдей бересің, ешкіммен айтыспай ақ. Сол бағытта жұмыс істеп жүр. Ол қызға өте жақсы нәтижелі жұмыс жасап жүр. Ал Сиязбек марқұм сияқты адам, білмеймін, сондай болып туылу керек шығар. Ол тек қана өзінің карьерасын емес, бүкіл әулетін, бала шағасын ескермей, біреудің баласы балалармен айналысу деген ол. Сол бүкіл бар беделін өзінің балаларына киім әперуге, ойыншық әперуге жұмсаудың орнына, ол біреудің есігін барып тоздырса да, біздің айтысқа баратын жолымызға ақша, бізге домбыра жасататын домбыра, бізге киім сұрап жүретін үнемі. Осы айтыскер ақындарға деп. Ондай менің қолымнан келе қояды деп ойламаймын.
Sizin en alğaşkı aytıstan mäşine alğan videoñız Сыязбек марқұмның ерекше қуанған сәті деп шығар. Сол видеоға көз. Бәріміз қуандық. Екі күнгі айтыста біздің жаңағы Ренат деген бала кеше де бүгін де 50-дің шамасында ғой ол кезде. Мен не дедім екен осы кезде? Есімде жоқ осы бар ғой. Мен по-моему штеңке бірден айттым ба, бәсе. Оза шапса жалқы балаң. Қалайша көкірегімде сарғыладан машинені мінсем де, мінбесем де болса екен елім тыныш, халқым аман. Ой, бір керемет нәрсе айттым екен десем. Son çabuk olacağını bırak özümle so gözde keremet top görünce çar. Esiniz gibi tüsüyecek mi? Ya endi esimle tüsüyecek. Şimdi bu gizde anday komul giydegin son tıkoyan. Elikşi kuvan tutursun. Alem çempiyonatını tutu algan siyahtısın da. Mağam bırak kızığı olsa da hadi kurşet uçatkanımıza. Nige bir türünüzde kuvan şu? Kovalcı'udun basık bitken çıkara. Sosun bu jerde tura başlıdan tapsıratın kезде менде ондай үміт болған жоқ, бір алам деген. Өйткен менің алдымда осы кезде Әсем Жұмағазин отырды, түгел он мен. Төрт ақын болды ғой деймін, түгел он. Соның ішінде ең осы алу мүмкін деген ең соңғысы мен болған шығармын. Сондықтан мен бір іште болған, дайын болған жоқпын. Ал айтқан кезде іште аласапырым басталып кетті де, оны бірден жинақтай қойып, тағы да келмейсін. Не, деп анау бірден адам бұл адам бір көрсе де телевизорда адамдар лотерея ұтып алғанда не болмаса бір тосын сый көрген кезде қуануды ұмытып қалыпты. Иә, былай болып қалады ғой. Сондай көңіл күйде тұрған кезім ғой. Оны ойлап өміріңде өзің де көрдің ғой. Өміріңде бірінші рет машина ұтқан кезде ол мәселе машина емес, сен айтыста дәл сол айтыста ең бірінші ақын болуың, ол өзіңді бір сезін кетесің ғой қатты. Қазір бұл машина қайда екен? Кімнің есінде? Бұл машина сенің үйде шығар. Бұны алған адам атын аудармай біраз жыл жүрді, сосын ана аударатын уақыт өтіп кетті. Сол хабарласқан. Өзіңіздің есіңізде ерекше қалған айтыс? Әр айтыс сәттілігімен, сәтсіздігімен мен үшін ерекше. Бірақ өмірімде ерекше орын алатын айтыс Алтын домбырадағы айтыс шығар Мұхтар екеуміздің. Сол кезде мен өзімді биліктің өкілімен бетпе-бет келіп, сахнада қалай ұстаймын деп сол уақытқа дейін ойланып жүргенмін. Осы айтып жүрмін, айтып жүрмін, залға келе қалса қалай ұстаймын өзімді деп. Жағымпаздың әнін ай, келер мекен сәнім ай, қайсы өтірік қайсышың, ішің білсін әлуай. 30 елге кіреміз, ракетамен жүреміз, енді 10 жыл шыдасақ, сондай өмір сүреміз. Эх, жаным нұрайна, бүгінгідей күн қайда, өстіп-өстіп ән салсам, үкіметке ұнай ма. Басымыз кемеңгер, оны жаман демеңдер, кедей болғын келмесе, фуагыра жемеңдер. Жерден мұнай шығады, деме қайда тығады, арап болып кетерек, ауара егін әлі. Версачиді сүймейміз, Прадаға тимейміз, Чимкенски костюмнен басқа костюм кимейміз. Астанадай ғажап бар, ендігімдер мазақтар, жолда жол сене білсек жолдауға, байып кетті қазақтар. Эх, жаным нұрайна, бүгінгідей күн қайда, өстіп-өстіп ән салсам, үкіметке ұнай ма. Қаршылықты білмеген, тойдың отын үрлеген, бес ғасырда бұл қазақ бұндай өмір сүрмеген. Шекарада болмаған, мемлекетте болмаған, Қабанбай мен Бөгенбай Африканы қорғаған. Эх, жаным нұрайна, бүгінгідей күн қайда, өстіп-өстіп ән салсам, үкіметке ұнай ма, қол соғыңдар мұндайда. Жағынатын жалғанда, жандар жеткен арманға, медет қылып нұр отан, медаль тақса таңданба.
Жақсы болса жақтаймын, жаман болса даттаймын. Министр қып қойса да мінезімді сатпаймын. Эх, жаным Турайда, бүгін бүтей күн қайда. Өстіп-өстіп ән салсам, ағайынға ұнайма. Мұхтар сенде дарасың, шаң болатпай шабасың. Маған емес дәр үшінші рет бұйырса, алтын домбыра аласың. Оны саған береді, бұл шындықтың дерегі. Қазылардың біразы естімейді себебі. Эх, жаным Турайда, бүгін бүтей күн қайда. Өстіп-өстіп ән салсам, ағайынға ұнайма. Сол айтыстың айналасында өте көп оқиға болды. Ол бір менің айтыста мүлдем басқаша танылуыма әсер еткен айтыс болған шығар. Көп айтыстар енді мен үшін Ораз Марқұммен өткізген жекпе-жегімде әрбір айтысым бір-бір сабақ. Балғынбек ағаммен болған айтыста. Сен бүгінде ерекше толып жүрсің. Өлең менен көп жерде шолып жүрсін қайлайлым, қайлайлым, қайлым, қайлайлым ай. Мақамына салып абей, бөріктінің аман жолдың шәкірті болып жүрсін қайлайлым, қайлайлым, қайлым, қайлайлым ай. Мына қарны қампайып, екі аяғы талтайып, отырысы жалпайып, басына бөрік кигізсе айнымаған әлтайып, қайлайлым, қайлым, қайлайлым. Қай-қайсын алсаң да жақсы, мен үшін өте ерекше орны бар. Дәулеткерей ағамыз кез келген ақынмен айтысқан айтыстарымның бәрі мен үшін ерекше. Білмеймін, біреуін біреуінен бөле жармаймын. Болат кейде осы айтыс, неменеге айтыстым осы айтысқа, неменеге екінші айналымға шықтым деген сияқты болады. Бір сарқылған кездерің сәтсіз айтыстар болады ғой енді ондай. Сондай ғана болмаса әр айтыс өзім үшін жақсы, ерекше. Билікке жақын ақындарды айтысты аямадыңыз. Жаңа өзіңіз айтқан Мұхтар Ниязовпен де сол кезде тартысты айтыс болды. Оның алдында Шиелідегі айтыста сенің кришаң Нұр Отан, менің кришам халқым деп жырлайтын. Ай наздым Мұхтар деген астаға аттан, жігітсің арқаланып топқа шапқан. Бүгінгі бұл мереке сендердікі, тойларың құтты болсын болып жатқан. Менің домбырам ағаш, сенің домбырың алтын, сенің кришаң Нұр Отан, ал менікі халқым. Кенжебайдың әнін, бұзбайыншы сәнін, осы жерден ағайын қол соғыңдар бәрің. Қазір енді Аманат партиясының өкілі, мәжіліс депутаты Ринат Зайтов, айтысқа қатысады ма? Қатысқым келеді мен. Ақындардан сондай сөз естуге дайынсыз ба енді? Дайынмын мен. Мен керісінше ойлаймын, айтыс келешекте осы бізде енді қазір мысалы не, интернетті ашып қалсаң бір-біріне жаңағы бәле жапқан, анау жемқор, анау оңбаған, анау сатқын, анау мынау, анау мынау деп айтатын адам көп те. Бірақ бей айтқан сөзді байғұс дейді, аузының дуасы жоқ дейді. Керісінше ақындарға бір кішкене карбланш беріп, әр ақын бір рулы елдің, бір қаланың, бір облыстың сөзін былай ақ сөйлеп береді. Тек оларға осы уақытқа дейін көп тежеу болды ғой, білесің ғой енді айтыста. Қазір тізгінді босатып, керісінше сол билік өкілдері бәрі сол айтысқа келіп, бір айтысты мемлекеттік мәселелер, проблемаларда, жетістіктерде талқыланатын аренаға айналдырса деп ойлаймын. Неге бұл жерде депутат та барсын, өзінің позициясын қолдасын, қорғасын, оппозицияның өкілі де келсін. Ол өте бір бейбіт және дала демократиясының көрінісі болатын орта болатын еді, егер ашық сөйтіп айтыс алатын болсақ. Сосын өткен жолғы сайлауда да мен мысалы партиялар арасында біраз ақындар бар, мысалы ауыл партиясында Дәулеткерей Кәпұлы болды, Аманатта Аманжол әкеміз болды, тағы да бір қатар басқа ақындар болды. Сол ойладым да, неге айтысты мысалы сол кезде дебат дейді, бәрі шығады, ойбай біз халықты оңдырамыз, көгіртеміз, сүйтеміз, бүйтеміз дейді. Сосын бір бірін жамандайды, тұспалдайды сенің партия. Ал енді қараш, айтыста осындай болатын болса, әр партияның атынан бір бір ақын шығып сол позицияны дәлелдеуге тырысқан кезде ол өте қызықты айтыс болатын еді. Сол кезде сенің партияның жетекшісі мынандай, сенің партияның мүшелері мынандай деген сөздің түр-түрі айтылатын еді. Және ол өте көркем өлеңмен бейбіт түрде айтылғанда
Bir жағы халықтың ішіндегі қызылды да басатын еді, бір жағы бүкіл әлемге саналы түрде дауды қалай шешуге болатынын, мәселені қалай шешуге болатынын көрсетіп беретін еді. Сендер мен дайындандыңдар, енді мен заманым туды дегенді көрсеткім келді. Солар айғалады ғой, кет, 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 дайындалып алғандай айғалады.